Спасибо. Назым продолжать. Жалпы суға батқан болмаса жапа шеккен адамдарға көмектесудің алғы шарттары қандай? Суға батқан болмаса ма? Не. Ең бірінші, мысалы, былай болайық. Суға батқан адам өз өміріне қатты салынады дейді ғой. Сол кезде сырттан құтқаратын адам кигізе сонда сонда шаралады қайдан білмесе, иә, өзінің приемный методы болмаса, ол өзімен сол батып атқан адаммен құтқарушы бірге батып кететіндер де оқиғалар көп болды. Иә. Болады ондай жағдайлар, өйткені болады, құтқарушының өзін суға батырады қорққан адам. Қорққан адам. Ол неге батырады? Потому что өзінің қалай адамды құтқару оны білмейтін де. Сонда не істеу керек? Жаңа батып бара жатқан адам, ал құтқаратын адам не істеу керек? Ең бірінші, батып атқан адамға кішкене құтқаратын адам артынан жүз бару керек, алдынан емес. Артынан ғана жүз бару керек. Қолынан ұстап алса, аяғынан ұстап алса, өзінің қолын бірақ шығарып алу керек. Кей кезде даже ондай болып қалады. Ондай бір оқиғалар болды да, әйел адамды шашынан ұстап сүйреп, бірақ шығарса жағажайға, аман қалдырсақ болды бізге. Иә. Қайтсе де құтқару керекпіз. Ал мысалға сондай жағдайлар болды ма, құтқарушының өзін суға батырған, өзіңіздің мысалға? Таза біздің мамандар болған жоқ. Сізде әлі болған жоқ. Жоқ. Рахмет, хабарласқан көрермен бар екен, кешір. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Тыңдап отырсаң ба? Тыңдап отырмыз. Демалуға барғанда аяғынан таса деген сұхбат етілді, сонда естіп отырмыз. Қай жерде? Қапшағайда. Қапшағайда суда тартады екен дейсіз ба адам аяғынан? Сұхбат етілді. Иә. Сара көрмесе. Жарайды, рахмет сауалыңызға. Иә, сіз жалпы мысалы Алматы облысында ондай суға батырады, суға тартады, ондай әңгімелер негізінде. Ол негізі ол ертек қой. Ең бірінші мысалы сүңгір құтқарушы пайда, ондай маман пайда болғаннан кейін оның сондай әңгіме басталды уже. Ол ешқашан да өздері суға батырады, суға батыратын адам ол ақша талап етеді деген мысалға ешқандай адам мен ойымша сондай күнәға бармайтын шығар. Бұл бізде істеген мамандар ондай қанша сондай оқиға көрген кезде, көрген өзіне өткеннен бізде адамның өмірін сақтап қалу керек. Ондай күнәға білмеймін, может кейбір баратын адамдар бар шығар, бірақ біздің мамандар емес. Мысалға сіздер өз мамандар деп отырсыз, сіздердің мамандарыңыз қаншалықты кәсіби деңгейі жоғары, жаңа құтқарушы қызметкерлер? Қалай дайындайсыздар? Қанша уақыт кетеді? Немесе қалай сұрыптап аласыздар? Бір құтқарушыны дайындау үшін бізде ең бірінші алғашқы дайындалықтан өтеді. Бір 6 айдай өтеді. 6 айдан кейін ол уже сондай төтенше жағдайда шығаруға уже мүмкіндік бар бізде. Қаз сұрағымызды әрі жағыстырамыз. Хабарласқан көрермен бар. Кеш жарық. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Алло, сөйлесіз. Иә, байланыстасыз. Алло, сәлеметсіз. Саламатсыз ба, сұрағыңыз қоя беріңіз. Менің атым Жәнібек болады. Иә. Қарағанды облысынанмын. Түсінікті. Алло. Айта беріңіз, сұрағыңызды қоя берсеңіз, үзбей. Мен полиция қызметкерімін, бұрын соңды болған. 6 жыл қызмет еттім полиция қызметінде. Иә. Аттестация қорытындысы бойынша босатылдым 2012 жылы. Аха. Қазіргі таңда ЧС органдарына жұмысқа тұра аламын ба, тұра алмаймын ба, мен соны білгім келеді. Рахмет сізге. Жалпы полиция қызметкері осы төтенше жағдайлар департаментіне кез келген бөлімге жұмысқа тұра аламын ба дейді, осыдан қаншалықты хабардарсыз? Жеке басына қатысты сол сұрақ. Негізі Жәнібек айтарым, сол біздің кадр бөлмесіне барып резюмесін тастап сөйтіп, олар негізі дұрыс түсіндіреді. Ол қарастырылуы мүмкін ғой? Қарастырылуы мүмкін, иә. Жаңа айтып жаттық, кәсіби жоғары маман 6 ай бойы дайындаймыз дедіңіз, иә? Ол жаңа құтқарушы болу үшін қандай мысалға талаптар бар сіздерде, алғы шарттар? Ол белгілі бір маман болып келу керек па, әлде сіздер кез келген адамды аласыздар ма? Ең бірінші адам деген судан қорықпау керек.
бізде мысалы адам деген арғысы фобия бар, адам қорқытын адам, бірақ судан қорқпау, судың астында жұмыс істеу, ешқандай мысалы қанша бір төтенше жағдай арасында кіріп кетсе де ешқандай қорқпау, и өзінің жұмысын дұрыстап істеген дұрыс болады. Жас шамасы қандай? Жас мөлшері аралығы, иә, жұмысқа құтқарушы. 20 жастан жоғары аламыз. 20 жастан жоғары. Демек, егер құпия болмаса, жалақысы қандай? Мысалы, өзіңіз айтып отырсыз, келмейді бізге жастар. Жалақы мәселесі қызықтырмайды дегендей. Жалақысы айтын... Орташа ма? Орташа, коммерческий жұмыстардан төмен болады. Рахмет, Магомед. Марат Васильевич, только начался сезон купальный. По итогам первых дней, как обстановка спокойна у нас на водоемах в Алматы? На водоемах Алматы еще ЧС не зарегистрирован у нас в этом году. Никаких трагедий нет, да? Ну, я вот просто скажу так, что у нас город Алматы сам по себе, по статистике, которую дает ежегодно, по городу Алматы очень мало ЧС регистрируется. Очень много ЧС идет по Алматинской области, то есть это само водохранилище Балхаш, Капчигай, реки все идут. Ну, в основном на Капчигай. Вот, чтобы предупредить тех, кто собирается отдыхать на водоемах, какие основные ошибки допускают отдыхающие? Что можно сказать? Вот этого не делайте, так делайте. Какие-то советы полезные дать телезрителям сейчас? Ну, еще раз напомню, что все ЧС происходят из-за того, что это небрежное отношение к своей собственной жизни. Во-вторых, прежде чем куда-то ехать, вы должны знать тот водоем сам, сам рельеф дна, там могут быть даже находиться какой-то мусор, какие-то там камни, какие-то подводные течения, все возможно. Лучше всего скорее купаться на оборудованных пляжах, где соблюдаются санитарно-гигиенические нормы, где есть спасательный пост и где выставлен буи, то есть ограждение, за которое дальше не стоит заплывать. А если идете купаться там, в другом месте, которое не оборудовано, то лучше, как говорится, вот, не зная броду, лучше не лезть в воду. А еще такая просьба. Если выпили уже алкогольные напитки, то лучше уже в воду так, как бы, не лезть. И очень я прошу родителей, чтобы они всегда следили, обязательно хотя бы один глаз следили за своими детьми малолетними. Потому что дети – это и дети. Для них вода – это как бы игрушка, а они не знают, что такое это агрессивная среда. Потому что очень много детей тонут из-за небрежного отношения родителей. А вот алкоголь именно, он чем опасен? То есть человек начинает далеко заплывать или какие-то реакции теряются? Вот, чтобы объяснить, все равно это не для некоторых людей неотъемлемая часть отдыха. И... Ну, теряется чувство самосохранения. Теряется бдительность у человека. А раз уже в алкогольном опьянении в воду зашел, там дальше уже сужение идет самих суставов. То есть может привести уже... Человек очень быстро устает на воде, очень быстро его судороги хватает. И все его движения становятся такие вялыми по-любому. Потом еще кто выпил много, например, вот, кто тонет, они начинают спорить между собой с друзьями. Давай я вот доплыву до туда берега раньше, чем ты. Или давай переплывем это озеро вместе, или давай спрыгнем с этой лодки и достанем камень. Такой-то вот. То есть это уже не рассчитывая свои собственные силы, можно сказать. А с детьми часто происходят ЧП у нас на воде? Это больше показатель, чем нетрезвые отдыхающие? Почти 50 на 50. Вот в отношении детей что можно сказать, как за ними следить на водоеме, на пляже? Никогда не отпускать детей одних купаться, это раз. Даже если дети пошли купаться, обязательно там должен быть какой-то человек взрослый, то есть чтобы они не заходили дальше, потому что дети, в основном дети маленькие, они плавать не умеют, они как бы берегов не знают. Пошел. Для него он может утонуть даже в метровой глубине ребенок. Это не факт, что он там 20 метров заплывет и утонет. Дети в основном плывут у прибережья.
Я думаю, как раз полезные советы для алматинцев, для всех зрителей, кто нас смотрит, чтобы они были аккуратны. Да, и желательно, даже если дома есть дети, вот у нас в том году такой факт был с микрорайона Аксай, трое детей, пока еще Сайран не заполнился, поехали играться, школьники. Один из них упал в воду, в речку и утонул. То же самое насчет детей было у нас в том году, 16 декабря. Пятеро детей, когда выпал снег на Алматинском озере, образовалась небольшая корочка льда, и они начали играться. То есть были без присмотра родители. Вследствие чего они провалились под лед, двое выбежали, трое остались на плаву. Конечно, силами наших ребят были все, что от нас возможно было сделано, но одного ребенка спасти так и не удалось. Опять же, без присмотра, потому что остались. Спасибо. Назым, продолжайте. Рахмет, Хавласхан. Көремен бар екен, кеш жарық. Саламатсыз. Тыңдап отырмыз. Ассалаумалейкум. Уалейкум. Мен бір сұрағым бар еді студияда қонаққа. Бізде Саламатта метрополитен деген не бар, үлкен объект бар. Ол жақта да көп адам жүреді. Кішкентай баладан бастап, қарияларға дейін. Егер Алматыда бір, Құдай сақтасын, су тасқыны болса, сол мына службаларымыз дайын ба деген сұрақ қояйын дейді. Жалпы мына метрополитенге қатысты су тасқыны болмаса өзге де жағдайлар орын алса соған дайындық қалай дейді мысалы кішкентай балаларымыз бар сол судың астында қалмаймыз ба дейді соған иә ол да дұрысырақ мысалы метрополитен дайындық мысалы ондай қауіптер бар ғой иә жердің астындағы объектілер бізде де көп ал мысалы подвалдар болып қалады сондай кейбір бассейндер болып қалады жабықтар иә ондайларды бізде шақырған фактор болды бірақ біздің балалар әрқайсысы төтенше жағдайда жұмыс істей алады. Мысалға жазғы жаңа оқушылардың лагерьге кететін кездер басталды ғой. Олар таулы аймақтарға барады әрине. Таулы аймақтарда өзендер көп мысалы, әртүрлі баратын аймағына байланысты. Сол жерде жаңа балалармен, оқушылармен дайындық жүргіземіз дейсіз. Бірге солармен бірге жаңа құтқарушы болмаса да өзге де қызметкерлер жүре ме? Осында демалыс орындарында. Біз қазір мысалы алдын ала қыстан бастап демалыс орындары жүргізу дайындықтарымыз бар бізде. Арғасы жақында бір барып келгенбіз Горный Солнце деген лагерь бар. Барып өздерінің ішінде мамандары бар, өзінің врачтары бар бассейнде де. Соған біз дайындық сабақтарды көрсетеміз. Қалай жұмыс істеу керек, сондай жағдайлар болып қалса, оқиға болса не істеу керек дегенді түсіндіреміз. Оның бәрін қанша бізде лагерь